Астанада әлемдік және дәстүрлі діндер съезі өтіп жатыр. Бұл жолғы жиынның тақырыбы бейбітшілік пен даму мақсатында әлемдік саяси тұлғалар мен дін лидерлерінің диалогы. Шара аясында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы Пан Ги Мунмен және Иордания королі Абдулла II-мен кездеседі деп жоспарлануда. Діндер съезіне 42 елден делегаттар келді. Съезде талқыланған тақырыптар мен айтылған пікірлер туралы жиынға қатысып жатқан тілшіміз Индира Бегайдар айтып береді. Ол қазір бізбен тікелей байланысты. Индира, сөз өзінде. Рахмет, Гүлзия. Әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің съезі ең алғашқы рет 2003 жылы елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен шақырылған болатын. Содан бері 3 жылда бір рет дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келеді. Ал осы жылғы съездің тақырыбы діни көшбасшылар мен саяси қайраткерлердің бейбітшілік және даму жолындағы диалогы деп аталады. Съез жұмысына елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев қатысты. Сондай қонақтардың ішінде дүниежүзілік ислам лигасының бас хатшысы Абдулла бен Әбден Мухсин әт-Түрки, Финляндия республикасының президенті Саули Нинстё бар. Жалпы Еуропа мен Азияның, Африка мен таяу шығыс елдерінен барлығы 40-тан астам мемлекеттен 80-нен астам делегат келді. Біздің елімізде 140 этникалық және 40 конфессиялық топ өкілдері татулық пен түсіністікте өмір сүріп жатыр. Қазақстан барлық дүние жүзіне бейбітшіліктің үлгісін көрсетіп отыр. Жиынға қатысушылар осы съезде басқа ешқандай мемлекетте өткізілмейтін басты назарға алды. Қазіргі қауіп-қатер заманында әлемде түрлі оқиғалар белең алып жатыр. Ең бастысы, экстремизм мен терроризмнің алдын алу керек. Бұл жиынға қатысушылардың пікірі. Жалпы съезд 4 секциялық 2 пленарлық отырыстан тұрады. Ал бұл жайында алда хабарларымыздан жан-жақты мағлұмат беретін боламыз. Гүлзия, менің айтарым осы, сөз сізде. Рахмет, бейбітшілік және келісім сарайынан бізбен тікелей байланыста болған тілшіміз Индира Бегайдар.